Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Арнұр KZ. И мен өзімнің ботский аккаунтымды прокачка қылып қоямын. Мен негізінде и так та прокачка қылғанмын. Бүгінгі біздің миссиямыз золото 3-ке көтерілу, достар. Видеоны до конца көріңіздер. До конца, до конца. Вот. Ну, короче, міне ботский аккаунтымды сіздерге таныстырып қояйын. Бұрынғыдай ғой, только кішкене сәл болса да прокачан. Вот так ботский мынау бар, борода бар, мужчина ғой. Мужчина ғой, мужчина. Мындай маска киіп алайын ба, мынандай, мынандай. Мынандай киіп алайын ба? Робот болып жүрген. Иә, достар, мен Эндрю деген персонажды алғанмын. Өйткені ол персонажды, короче, мен екінші адам алайын деп отырмын ғой, екінші уровеньдағы адам. Мынау бүкілі бар, мынаның бүкілі жоқ, мынаның бүкілі бар, мынаның бүкілі жоқ, мынаның бүкілі жоқ, тек қана ботинка жоқ еді. Мынаның да бүкілі, мынаның бүкілі бар, мынаның шалбар мен несі бар. Мынаның бүкілі бар. Мынау не аламыз? Міне, достар, жаңағыны мынау ғой. Бірақ мынау жоқ деп тұр да мына жақта. Менде только осы, міне. Мына жақта жоқ деп отыр. Менде тек шашы жоқ мына. Осы уже қандай? Уже андай болып кетті. Короче, айтқым келмейді сөйтіп. Менің аккаунтымды банкке тастайтын шығар осы аккаунт. Сәл болса да мықты ғой енді. Так, короче, осы аккаунтта Free Fire'де мал болып кеткен ғой. Мал. Мал болып кеткен ғой, мал. Киіп аламыз. Міне, міне, міне. Короче, барлығы халява ғой. Тек халява еместер, мынау мен мынау. И мынау халява, жоқ, бұл халява. Мынау мен мынау халява емес болды, достар. Жарықты қосып қояйықшы. А, что за Эмиль бір. Так, достар, бүйтеміз. Менде бірақ эмоция. Кеттік, рейтинг ойнаймыз. Достар, бос отырмай лайктарыңды басып қойыңдар. Подписка жасап қойыңдар. Ал біз делоға кеттік. Ойнау делосы. Достар, міне АСМР көрсетейін ба? Естіңдер ма дауысты? Ойбай. Ё-моё, барлығы жүгіріп кетті ғой мен бүйтіп тұрғанша. Біреу мына жақтан өткен сияқты болды. Опа-на. Достар, мен зажимчик емеспін. Көтек бастар. Мен алып, мен ананы достар адам деп ойлап қалғанмын ғой. Сіздер көріп отырған шығарсыздар анық барлығын. Мен ананы адам деп ойлап қалсам, ауыл деген жынды бас. Мен вообще бірде бір урон бере алмаппын. Мына жағына деп кейде урон беріп тастасам. Манта, манта, манта. Өткен местода отырмын. Бүкіл патрондарды алып беремін. Так, достар, көрейік мен қаншасын жинадым. Ой, ё. Керек емес қазір. Мен кулакпен жүргенімді ұнатамын. Опа-на. Соншама сол боттан таяқ жеп отырсыңдар ма? Қазір көрсетемін. Ай, кетпей қалды. Мә. Үй, зажимщик. Мә, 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 мә. Мә, зажимать етіп жатыр ғой. Мен зажимать етіп тастайыншы. Помогите! Көмектес, көмектес. Ат тасташы, ат тасташы, ат тасташы. Хорош, хорош. Ат тастады. Достар, мен сіздерге бот көрініп отырмын ба? Бұл аккаунтты просто мен әлі андаймын да. Батярамын ғой, батяра. Снаряжение! Просто не ғой. Снаряжение! Мен бұл аккаунтқа оттяжка кетіре алмаймын ғой. Андай жоқ қой ше. Мокконың екінші адамын алу керек еді ше. Сол ана жақта мына Давай туда. кулакта ше қызыл жанады ғой. Сол кезде мен әттең кетіремін сондай. Бұрынғы аккаунтта сондай ғой. Тек қана сонымен жүремін ғой. Мықты аккаунтым бар. Донат салынған. А мен бұл аккаунтты андай без доната жасайын деп отырмын, достар. Мә, хэт. Просто тастағансың ғой. Доп, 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 доп. Еще, достар, мен дробаш король болып саналамын ғой. Өйткені мен дробашта 1000 рет не алып тастағам. Хедшот. Ну, мактан емес, двухсоткадан деген. Дробашты мен өте қатты кетіремін. Так, чё-то менде барлығы қатып жатыр, достар. Не осы съемкаларда ғана қатады менде. Басқаларда қатпайды. Менен хитрый способ бар, бірақ ол хитрый способ жасағым келмейді ше көбінесе. Өліп қала беремін ше. Макпен сендерді зажимать етемін. Зажимать етуге алмаған ғой мен. Мак енді зажимщиктар бар ғой. Бірақ негізінде онымен де зажимать етпеу способтар бар. Бірақ мен зажимать етемін. Өйткені макпен зажимать ете беремін ше. Макты андай зажимать етпеу деген мүмкін емес. Мак. Так та патрон көп болып кетті. Мынау деген АВМ-мен жүр ғой. Кім тигізді? Мыналардың барлығы бот ғой. Так дейсің. Мына так дейсің болды ғой. Міне менің ғой, мен ғой. Есенес, ар, ар. Ар, ар. Так, мына автоматты двухсотка ауыстырамыз. Болды, двухсотка роли. Нужно Оянды снаряжение. деуге болады уже. Вот, достар, осы жерде енді мені ешкім одолеть ете алмайды. Менде даже дробашпен не ойнағаным сонша мықты. Қарасаңызшы, скин алып алғанмын ғой осындай мастерстводан. Осы алып айтамын да, бүкіл нені аламын. Ай, кетпей алып, қазақ, қазақ ден кетіремін ғой. Мә, барлығын. Грозамен әдемі кетіремін ғой. Ай. Бәрібір. Вот, достар, әдемі кетірдім, ә? Грозамен. Сіздер айтатын шығарсыңдар, не мынау, не мынау, гроза король болмайсың ба? Жоқ, достар, менде просто ана жақта пинг болып кетті кішкене, жоқ, пинг болмады. Жай, иә, пинг болмады, сәл болса да не болып кетті. Болды, золото 3-ке көтерілдік, достар. Енді, достар, золото 3-ке көтерілген үшін, золото 3-ке көтерілген үшін бір рет, екі рет ультиматум ойнап, ма, ойдеға. Екі рет неге ойнап кетейік? Екі рет нені ойнап келейік? Ультиматумда. Так, пистолет ақ та. Пистолет. Узи. Загружать етіп тастаймыз. Загружать еткеннен кейін ойнаймыз. Ема Узи. Золотой Узи. Сонда подаркалар сондай міне. Так, 7-ші, 6-шы. Ема мастерға мынандай береді екен. Кп рейтингті көрейікші кән. Кп рейтинг мен как раз мастерға көтерейін деп жүремін. Жоқ, кп рейтингті вообще ауыстырмаған. 2 рет ультиматум ойнап қойдым, достар. Сосын мен съемка окончена. Достар, қазір отчет болады. Кім 5 секундта лайк қоймайды, сол призер тупой болады. Короче, мен ол адамды всегда жақсы көрмеймін. Короче, жақсы көрмеймін дегенде, андай игнорировать етемін сол адамды. Мен көретін шығарсыңдар, ә? Сол адамды игнорировать етемін. Мен қараңыз, достар, мен тек ультиматумда дейін кетіремін. Көрдіңіздер? Андай басқаларда онша қатты кетірмеймін да. Тек ультиматумда, достар, әдейі. Өйстіп кетіп тастадым. Хедшот, дабл килл, трипл килл, четырепл килл деп. Ай, ю! Мә! Көрдіңіздер, достар, хедшот. Лайк басып кеткен ғой даже. Достар, осылайынан хедшот беру керек қой, хедшот. Бұл бір біразы. Двухсотка королімін ғой. Двухсотка, екі сотка. Двухсотка. Менде екі сотка деген бар дейміз ғой. Ол басына беріп беріп тастаған ол. Мә. 53. Достар, кім 41-ші серия Жездухан көрді, жаңа шықты ғой. Даже кім бажа андай туған күнінде ше, екі бажаның нелері туған күнінде күшті ән айтты ғой. О, крыса вонючая, мама. Достар, рашқа береді ол, рашқа береді. По-любому. Көрдік, көрдік. О, зажимать етіп тастаған. Зажимать етіп тастағансың. Так, достар, сіздермен бірге Арнұр деп тағы айта салайын. Если біреулер андай, короче, жаңа подписчиктер кірсе, мен өзіне бағам айт. Мен өзіне достар юмпик ойнай алмаймын ше. Мен досым бар жерде. Ол өзін юмпик король деген ғой. Өйткені юмпикпен жаман қатты ойнайды. Мә, мен юмпик ойнай алмаймын достар ше. Хедшот беріп тастаймын оған. KFC дей ма? Сухой тайч деген ше достар. Рандомщик, ё-моё, зажимщик қой мынау. Рандоммен атып отыр ғой. Опа-на. Бірге. Ай. Мә. АФК тұр ғой просто. Так, достар, тағы бір карта ойнап қайтайық. 3 хедшот 2. Екеуі де не істеген соң ғой, короче. Екеуінен де зажимать еткен соң просто грозамен зажим. Зажим ғой грозамен. Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Қолымда автомат жоқ. Эндермен ойнап отырмын. Менде Алло, Камиль барлығы, Скайлер бар. Бірақ мен Эндрудің екінші адамын алғым келеді. Сондықтан Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Қалай айтады? Гарри Кыргазавра. Гарри Кыргазавра. Ема! Мынау кулак алған ғой Тимурдың способности. Қазір мен де аласам ше кулакпен бәрін. Гарри Кыргазавра. Жақында сразу. И бір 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 бір. Үстіден келген ба? Не істеген мынау? Қазір дробаш король барлығын шешеді. Двухсотка король деген. Армор деген. Барлығын шешеді. Ей, зажимщик. Ё, оттяжка кетіп қалған ба? Мә, зажимать етіп отыр ғой. Өзінше мықты сезініп отыр ше. Зажимать етпей ойнаса ше, мен зажимать етпей ойнайтын едім ше. Бірақ зажим, пусть зажим болсын онда. Қазір көреміз кім кім зажимать етеді. Мә, хедшотпен зажимсыз. Достар, просто өзі зажимать етіп тастады ғой мен. Кыргазавра. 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 Не болды ма? Жаңа ғана. Чего? О, достар, қалайсыңдар? Мен мынаумен тұрмын, кроватьта жатырмын. Мә. Так, короче, отырған сияқты. Опа. Уригары Кыргазавра. Қазір шотты біріктірем. Уригары Кыргазавра. Уригары Кыргазавра. Уригары Кыргазавра. Міне кургазабра. Че-то мен тез ғана. О, бандит. Бандитский Петербург бері. Кулакпен жүре бермеші. Мен сені бүйтіп тастай аламын. Кулакпенсіз. Кулакпенсіз. Йо! Мен стенка қоя алмай қалдым. Еще и мен просрать етіп алдым. Ұрып жіберіп ғой. О, көтек бас. Зажимать етіп тастаймын десем. Мә. Бұтақ етемін ғой просто. Любой ғой, достар, любойын шақырыңдаршы. Двухсоткамен емес, диглмен. Только зажимсыз барлығын ұтамын ғой. Оригаре кургасабра. Оригаре кургасабра. Счет, счетты теңде тең болдырып тастаймын. Так, достар, бәрі. Так, достар. Сіздермен бірге Арнұр болды. Барлығыңызге пока-пока.